бар. Алгебра 9 сынып. Қарастырып жатқан бөліміз тригонометрия. Соның ішінде тригонометриялық өрнектер тепе-тең түрлендіру. Яғни тригонометриялық формулаларды қолданып, есептерді шығарғанда тригонометриялық өрнектерді тепе-теңдікті орындау. Бұл біздің мақсатымыз болып табылады. Яғни бүгінгі сабағымыз практикалық жұмыс. Сондықтан бізде бірінші есебіміз ықшамдаңыз дейді. Түп арасында бір қосылған косинус альфа, қосылған түп арасында бір азайтылған косинус альфа. Мұндағы альфа дегеніміз 0 мен пи бөлінген 2-нің арасы дейді. Шешуі, яғни түп арасында бір қосылған косинус альфа, бір қосылған косинус альфа, ол өзіміз білетіндей 2 косинус квадрат альфа бөлінген 2-ке тең. Орнына қоямыз. Бір азайту косинус альфа дегеніміз ол 2 синус квадрат альфа бөлінген 2-ке тең. Енді осы түбірлердің қосындысын беріп тұр. Ендеше бізге түбір астында косинус квадрат альфа бөлінген 2 дегеніміз ол плюс минус косинус альфа бөлінген 2 шығады. Таңбасы плюс минус. Бірақ бізде альфа бірінші шеректе болғандықтан бұл жерде бізде, яғни бірінші шеректе косинустың таңбасы оңынан қабылдайды, сондықтан косинус альфа бөлінген 2-ні аламыз. Түбір астында синус квадрат альфа бөлінген 2-ден плюс минус синус альфа бөлінген 2 шығады. Бұл жерде біз синус альфа бөлінген 2-ні аламыз оңынан, себебі бізде альфа дегеніміз бірінші шеректе бұрыш. Сондықтан енді ары қарай есебімізді ықшамдайтын болсақ, түбір асты 2-ні біз жақшаның сыртына шығарамыз. Сонда жақшаның ішінде косинус альфа бөлінген 2 қосылған синус альфа бөлінген 2. Осы өрнекті біз 2-ге көбейтіп 2-ге бөліп жіберсек, және 2-ні жақшаның сыртына шығарсақ, жақшаның ішінде түбір асты 2 бөлінген 2 косинус альфа бөлінген 2 қосылған түбір асты 2 бөлінген 2 синус альфа бөлінген 2 қалады. Біз білеміз, түбір асты 2 бөлінген 2 дегеніміз косинус пи бөлінген 4. Түбір асты 2 бөлінген 2-міз синус пи бөлінген 4 жазуға болады. Сонда біз мынандай өрнекке түрлендіруге болады екен. 2 косинус пи бөлінген 4 косинус альфа бөлінген 2 қосылған синус пи бөлінген 4 синус альфа бөлінген 2. Яғни бұл жақшаның ішіндегі өрнегіміз косинус пи бөлінген 4 минус альфа бөлінген 2-ні береді. Яғни біздің жауабымыз 2 косинус пи бөлінген 4 минус альфа бөлінген 2 болады екен. Екінші есепке келейік. Екінші есепте дәлелдеңіз дейді. Косинус квадрат альфа қосылған бетта, қосылған косинус квадрат альфа минус бетта, азайту косинус 2 альфа, косинус 2 бетта тең 1 екенін дәлелдеуіміз керек. Яғни дәлелдеу үшін біз аргументтердің қосындысының косинусын ашамыз, яғни формулаға қоямыз, сонда ол косинус альфа косинус бетта, азайту синус альфа синус бетта, осының бәрінің квадраты қосылған. Альфа минус беттаның косинусы, яғни тағы да біз формулаға қоямыз, ол косинус альфа косинус бетта қосылған, синус альфа синус бетта, осының қосындының квадраты, азайту косинус 2 альфа косинус 2 бетта. Яғни жақшаларды біз бірінші жақшада бізде айырма тұр. Яғни осыны қысқаша көбейту формуласы бойынша квадраттағы айырманың квадратын орындаймыз. Сонда жақшаның ішінде косинус альфа косинус беттаның квадраты, азайту 2 синус альфа синус бетта косинус альфа косинус бетта қосылған синус альфа синус беттаның квадраты. Тура осылай екінші жақшаны қысқаша көбейту формуласы бойынша ашамыз. Сонда қосылған косинус альфа косинус беттаның квадраты қосылған 2 синус альфа синус бетта косинус альфа косинус бетта қосылған синус альфа синус беттаның квадраты, азайту косинус 2 альфа көбейтілген косинус 2 бетта. Яғни бұл жерде бізде қысқаратын мүшелер бар екен. Міне қарама қарсы таңбасымен минус 2 синус альфа синус бетта косинус альфа косинус бетта плюс 2 синус альфа синус бетта косинус альфа косинус бетталар қысқарады. Сонда бізде ұқсас мүшелер бар. Косинус альфа косинус беттаның квадратын қосылып бізде 2 косинус альфа косинус беттаның квадратын береді. Және мынау синус альфа синус беттаның квадраты бізде қосылып 2 синус альфа синус беттаның квадратын береді. Косинус 2 альфаны біз формула бойынша косинус квадрат альфа минус синус квадрат альфа деп жазамыз. Косинус 2 беттаны косинус квадрат бетта минус синус квадрат бетта деп жазамыз. Ары қарай не істейміз? Берілген 2 косинус альфа косинус беттаның квадратын өзін жазамыз. 2 синус альфа синус беттаның квадратын өзін жазамыз. Енді 2 жақшаны біз көбейту жақшаларды ашамыз. Сонда бізде косинус альфа косинус беттаның квадраты қосылған косинус альфа синус беттаның квадраты қосылған синус альфа косинус беттаның квадраты азайтылған синус альфа синус беттаның квадраты шығады. Яғни бұл жерде де ұқсас мүшелерін біріктіретін болсақ,
екі косинус альфа косинус бетаның квадратынан азайтамыз косинус альфа косинус бетаның квадратын. Сонда бізде қалады косинус альфа косинус бетаның квадраты. Екі синус альфа синус бетаның квадратынан азайтамыз синус альфа синус бетаның квадратын. Сонда бізде қалады синус альфа синус бетаның квадраты. Таңбасы қосу. Келесі косинус альфа синус бетаның квадраты. Синус альфа косинус бетаның квадраты. Енді осы қосылғыштарға назар аударса, ұқсас мүшелерді жақшаның сыртына шығарып жерек. Мысалы, бірінші қосылғыш пен үшінші қосылғыштан косинус альфаның жақшаның сыртына шығаратын болсақ, жақшаның ішінде косинус квадрат бетта қосылған синус квадрат бетта. Екінші және үшінші қосылғыштан синус квадрат альфаның жақшаның сыртына шығаратын болсақ, жақшаның ішінде синус квадрат бетта қосылған косинус квадрат беттаны береді. Ал косинус квадрат бетта қосылған синус квадрат бетта бұл бірге тең. Мына жерде де синус квадрат бетта қосылған косинус квадрат бетта бірге тең. Негізгі тригонометриялық тепе-теңдік бойынша. Сонда бізде косинус квадрат альфа қосылған синус квадрат альфа қалды. Бұл да бізге бірге тең. Сонда жауабы бір болады екен. Келесі бізде үшіншісек, котангенс альфа қосылған косеканс альфа бөлінген синус альфа қосылған тангенс альфа тең болады. 2 косинус альфа бөлінген 1 азайту косинус 2 альфа екенін жазу керек. Үшінші себебіміз берілгені бізде бөлшек алымында котангенс альфа қосылған косеканс альфа бөлімінде синус альфа қосылған тангенс альфа тең 2 косинус альфа бөлінген 1 азайту косинус 2 альфа. Осы тепе-теңдікті бізге дәлелдеу керек. Бұл жерде естеріңізге түсіре кетейік. Косеканс альфа дегеніміз, сіздер естеріңізде болса, ол 1 бөлінген синус альфаға тең. Орнына апарып қоямыз. Сонда бізде котангенс дегеніміз ол косинус альфаның синус альфаға қатынасы қосылған. Косеканс дегеніміз 1-тің синус альфаға қатынасы бөлімінде синус альфа қосылған тангенс дегеніміз синус альфаның косинус альфаға қатынасы тең. Ортақ бөлімге келтіреміз. Алымын ортақ бөлімге келтіреміз. Сонда бөлімі синус альфа болады. Алымында косинус альфа қосу 1. Бөлімдерінде ортақ бөлімі косинус альфа болады. Алымдарында синус альфа косинус альфа қосылған синус альфа тең. Яғни бөлшекті бөлшекке бөлу, бірінші бөлшектің өзін жазайық. Косинус альфа қосу 1 бөлінген синус альфа көбейту, екінші бөлшектің кері бөлшегін шығарамыз. Сонда косинус альфа алдына шығады. Бөліміндегі синус альфаны жақшаның сыртына шығарсақ, синус альфаны. Сонда жақшаның ішінде болады косинус альфа плюс 1 тең. Ұқсас мүшелер косинус альфа плюс 1, косинус альфа плюс 1 қысқарады. Сонда алымында бізде қалады косинус альфа, бөлімінде қалады синус квадрат альфа. Косинус альфаның өзін жазайық. Косинус альфа алымында. Синус квадрат альфа дегеніміз не? Ол еске түсірсек, 1 минус косинус 2 альфа бөлінген 2. Яғни 2 алымына кетеді. Косинус альфа бөлімінде 1 минус косинус 2 альфа қалады екен. Яғни есебіміз дәлелденді. Келесі есеп, 4-ші есеп. Берілгені бізде тангенс 45 градус қосылған альфа бөлінген 2 тең бөлшек секанс альфа қосылған тангенс альфа бөлімінде секанс альфа азайтылған тангенс альфа. Осы тепе-теңдікті дәлелдеу керек. Ол үшін біз тепе-теңдіктің оң жағынан бастайық.
Бұл жерде еске түсіре кетсек, секанс альфа дегеніміз ол 1 бөлінген косинус альфаға тең. Орына қоямыз. Сонда секанс альфа қосылған тангенс альфа бөлінген секанс альфа азайтылған тангенс альфа. Орнына енді қоямыз. Яғни секанс дегеніміз 1 бөлінген косинус альфа қосылған тангенс дегеніміз синус альфаның косинус альфаға қатынасы. Бөлімінде секанс дегеніміз 1 бөлінген косинус альфа азайтылған синус альфаның косинус альфаға қатынасы. Яғни ортақ бөлімге келтіреміз. Бөлшекті сызып қояйық. Сонда бөлшектің алымында бізде бөлшектердің қосындысы ортақ бөлімге келтіреміз. Сонда 1 қосылған синус альфа бөлінген косинус альфа алымында. Бөлімінде косинус альфа, яғни бөлшектердің айырмасы ортақ бөлімге келтіреміз. Сонда 1 азайтылған синус альфа. Яғни бұл жерде косинустар бізде қысқарып кеткен кезде 1 қосылған синус альфа бөлінген 1 азайтылған синус альфа қалады. 1 дегенімізді біз синус 90 градус деп жазатын болсақ алымына. Онда бізде алымында синустардың қосындысы бөлімінде синустардың айырмасы болып тұр. Яғни алымындағы синустардың қосындысын біз көбейтіндіге түрлендіреміз. Сонда ол 2 синус 90 градус бөлінген 2 45 градус. 45 градус қосылған альфа бөлінген 2 көбейтілген косинус 45 градус азайтылған альфа бөлінген 2-ні береді. Бөлімінде синустардың айырмасы, оны да біз көбейтіндіге түрлендіретін болсақ, онда ол бізде береді синус 45 градус азайту альфа бөлінген 2 көбейту косинус 45 градус қосылған альфа бөлінген 2. Яғни бізде аргументтеріне назар аударсақ, синус 45 градус альфа бөлінген 2, косинус 45 градус альфа бөлінген 2, бұл бізде нені береді? Тангенсті береді. Екілер қысқарып кетеді, сонда бұл бізде тангенс 45 градус қосылған альфа бөлінген 2. Альфа бөлінген 2. Көбейтілген. Косинус 45 градус азайту альфа бөлінген 2 бөлінген синус 45 градус азайту альфа бөлінген 2 ол бізде катангенс 45 градус азайтылған альфа бөлінген 2-ні береді. Ары қарай ақшамдайық, яғни тангенстің өзін жазып қояйық, 45 градус қосылған альфа бөлінген 2 деп. Катангенсті енді келтіру формуласына қойып тангенс арқылы өрнектесек, ол 90 градус азайту жақшаның ішінде 45 градус қосылған альфа бөлінген 2-ні береді. Яғни бұл бізде тангенс квадрат 45 градус қосылған альфа бөлінген 2-ні береді. Яғни тепе-теңдік дәлелденді. Құрметті оқушылар, сіздерге өзіндік жұмыс, мына өрнектерді түрлендіріңіздер дейді. Үш тапсырма өздеріңіз орындап, өрнектерді тепе-тең түрлендіруді орындаңыздар. Назарларыңызға рахмет, сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.